Биылғы меже ауыл шаруашылығы техникасының 220 данасын құрастыру. Облыс әкімі класс сауытының өкілдерін қабылдады. Бүгін Қазақстанда қос бірдей мейрам. Мемлекеттік қызметшілер мен полиция күнінде маңдайалды мамандар марапатталды. Мағжан Жұмабаевтың дүниеге келгеніне 129 жыл. Облыс орталығында ақиық ақынның өмірі мен шығармашылығын аралаған ауқымды шара ұйымдастырылды. Облыс әкімі Құмар Ақсақалов класс компаниясының құрылтайшыларымен кездесті. Жиын барысында аймақ басшысы неміс делегациясының өкілдерімен ынтымақтастық аясында атқарылған шаруаны қорытындылады. Мәселен, былтыр жергілікті кәсіпорында 92 комбайн жиналды, ал биылғы меже 222 техниканы құрайды. Атап айтсақ, 126 комбайн, 65 трактор мен 29 егіс кешені. Солтүстік қазақстандық ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілерге жергілікті жерде құрастырылған көліктердің сапасы ұнады, деді Құмар Ақсақалов. Айтуынша, серіктестік басшыларының арасында өз техникасын толықтай жаңартқандар да бар екен. Бірінші жыл сәтті өтті. Бізде жиналған шетелдік көліктерге сұраныс жоғары. Биыл солтүстік қазақстандық тауар өндірушілер тракторлар мен егіс кешендеріне көптеп тапсырыс беріп жатыр. Техникалар тұқымды тыңайтқышпен бірге сіңіре алады екен. Бұл жақсы әдіс. Қазір өз нәтижесін беріп жатыр. Шетелдік делегация мүшелері өз кезегінде солтүстік қазақстандықтарға алғыстарын айтып, арадағы әріптестікті ары қарай да жалғастыратындықтарын жеткізді. Келіп отырған делегация мүшелерінің қатары қалың, осындағы мамандардың барлығы сіздермен алдағы уақытта жұмыстарын жалғастыра бергісі келеді. Біз техника құрастыру қауқарының артқанын қалаймыз, қазіргі уақытта зауыттың күші оған толықтай жетеді. Қос тарап сервистік орталықты дамыту мәселесінде талқылады. Мамандардың сөзінше, келесі жылы қазақстандықтар үшін қолжетімді қызмет көрсететін 23 нысан ашылмақ. Ал Құмар Ақсақалов болса, мұндай орталықтарда техника сатудан бөлек аграрийлерге көлікті басқарудың қыр-сырын үйрететін қызмет болуы қажет дейді. Фермерлерге шетелдік техникамен қалай жұмыс істеу қажет екенін үйреткен жөн. Сонымен қатар оны жөндеу бойынша да ақыл кеңес берсе жақсы болар еді. Аймақ басшысы Құмар Ақсақаловтың сөзінше, жыл сайын облысымыздағы ауыл шаруашылығы техникаларын 6%-ға жаңартып отыру керек екен. Мәселен, былтыр өңірдегі трактор мен комбайндардың 4-7%-ы жаңартылған. Бұл шамамен 2,5 мың бірлік көлік. Бердімұрат Баймұқан, Жанел Бисембаева, Александр Янцен, МТРК. Бескөлде салынып жатқан 5 қабатты үй келесі жылы тапсырылады. Бұл туралы Қызылжар ауданының әкімі Жанат Сәдуақасов өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингіде айтты. Құрылысы өткен жылы бастау алған баспана 50 пәтерлі. Пәтерлер үй кезегінде тұрған аудан тұрғындарына беріледі. Биыл осындай нысанның тағы біреуінің құрылысын бастау жоспарланып отыр. Строительство жилья. Осы жұмыстардың нәтижесінде үй кезегінде тұрған азаматтардың 15%-ы баспанамен қамтылады. Сондай-ақ ауданда жұмыс күші басым өңірлерден келген жандар үшін де үйлер салынып жатыр. Үй салу ісімен бірге жол жағдайын жақсарту жұмысы жүргізілуде. Соңғы 4 жылда біз 200 шақырымнан астам аралықты қалыпқа келтірдік. Биыл 5 ауылдың көшесі дұрысталып, 9 ауылға кіреберіс жол жөнделеді. Жанат Сәдуақасовтың сөзіне сенсек, қызылжарлықтардың 60%-ы орталықтандырылған таза ауыз сумен қамтылған. Ал Якор, Виноградовка мен Пеньков ауылдарының тұрғындары сапалы тіршілік нәрінен тарлық көріп отыр. Елді мекендерде су бар, бірақ оның өзі белгілі бір уақыт аралығында ғана беріледі. Аптап ыстықта судың берекесін көре алмай отырған ағайын аудандық әкімдіктің табалдырығын талай тоздырған. Жанат Сәдуақасов мәселенің шешімі менің қолымда емес дегенге келтірді. Аталған ауылдарда туындаған мәселе су ресурстары комитетінің құзырына кіреді. Қазіргі таңда бұл ведомствода Соколов топтық су құбырын қайта құру жобасы негізге алынған. Жобаға Қызылжар ауданынан 14 елді мекен кіреді. Яғни жаңа айтылған үш ауыл осы жобаға енген көрінеді. Бірақ тағы мәселенің нақты қашан шешілетіні белгісіз. Сан салаға қысқа ғана тоқталған аудан әкімі бар айтарын тек бір тілде жеткізді. Айтуынша ауданда сүтті және етті мал шаруашылығы бағыты жақсы дамып келе жатыр екен. Ауданда 18 тауарлы сүт фермасы жұмыс істеп тұр. Оның 5-еуі соңғы 4 жылда іске қосылған. Алдағы уақытта тағы 4 бірдей кешен тұрғызу жоспарланып отыр. 4-еуін іске қосудың нәтижесінде 90-нан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Дана Сәлімқызы, МТРК. Жиырма үшінші маусым Қазақстан полициясы күні. Осыған орай облыс орталығында салтанатты шара өтті. Мерекелік басқосуға облыс әкімінің бірінші орынбасары Марат Тасмағанбетов қатысып, солтүстік қазақстандық тәртіп сақшыларын төл мерекелерімен құттықтады. Құрметті полиция қызметкерлері, ішкі істер органдарда қызмет ету зор абырой. Қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету ел тыныштығын сақтау жолындағы
адал қызмет үшін баршаңызға алғыс білдіреміз. Мерекелік шарада қызметтік міндеттерін адал атқарып, жұмыста жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген бірқатар азамат марапатталды. Олардың қатарында Мақпал Жәменова да бар. Нәзік жанды полицей атану туралы шешімді бала кезінде қабылдаған екен. Енді міне тынымсыз қызмет етіп жүргеніне 17 жыл болып қалыпты. Бүгінде қызметке келетін жас мамандарды қабылдаумен айналысады. Өзіне жүктелген міндеттерді абыроймен атқарған маман облыс әкімінің құрмет грамотасымен марапатталды. 2005 жылы ішкі істер органдарына жұмыс істеймін деп өзімнің бала кезгі арманыммен келдім. Міне осы 17 жылдың ішінде осы қызметтің қызығын да шыжығын да бәрін көрдік. Басшылығым осы Солтүстік Қазақстан облысы әкімінің құрмет грамотасымен марапаттауға ұсыным жасағанына соған алғыс білдіремін. Осы марапатқа менің лайық екенімді бағалаған үшін. Бүгін облыстық полиция департаментінің 15 қызметкері түрлі дәрежеде марапатталса, 4 офицердің шені өсті. Кадр саясаты басқармасының бастығы Абылғазы Ғабдулин бүгін полиция полковнигі атанды. Өзіміздің қызметімізді халыққа жақын болып, халықпен бірге қызмет атқарып, еліміз үшін қызмет атқарамыз. Полиция міндеті құқық қорғау, азаматтарға қызмет атқару, қылмыстарды ашу, қиындықтар бар біздің жұмыста. Түнде жұмыс істейміз, күнде жұмыс істейміз, кейде қылмыстарға шығамыз, алыс аудандарға шығады. Қылмыс ашудың өзі қиын нәрсе ғой бүгінгі күнде. Бірақ оған қарамай біз әділдік сақтап жұмысты ары қарай атқарамыз. Қазіргі таңда облысымызда 2000-нан астам тәртіп сақшысы еңбек етеді. Полиция күнінде оның 100-ге жуығы түрлі марапатқа ие болды. Салтанатты шара мерекелік концертпен жалғасты. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК. Ксения Ищенконың құқық қорғау органдарында қызмет етіп жүргеніне 10 жылға жуықтайды. Қарағандыдағы жоғары оқу орнының түлегі қалалық полиция басқармасында учаскелік полиция инспекторларының жұмысын бақылап, бағыт-бағдар берумен айналысады. Айтуынша, қызметі өзіне ұнайды, әрі оны мақтанышпен атқарады. Основной задачей. Учаскелік полиция инспекторларының негізгі міндеті қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету, қоғамдық тәртіпті сақтау және құқық бұзушылықтардың алдын алу. Полицейлік қызметтің бұл түрінде нәзік жандылар жоқ. Барлығы ер адамдар. Жалпы мамандар өз ісіне жауапкершілікпен қарайды. Олармен әрдайым ақылдаса отырып, бірге шешім қабылдаймыз. Еңбек қорлығы мен жұмысына деген сүйіспеншілігінің арқасында Ксенияның еңбегі әріптестерінің тарапынан еленіп жатыр. Мамандар ол өз міндетін тиянақтылықпен орындайды дейді. Өзінің қызметін өте адал, тиянақты болып жасайды жұмысын. Қызмет атқарғанда ең бастысы заңға жүгініп, қызметте алда көбіне қағаздармен, мысалға неше түрлі ұжымдармен, мекемелермен қарым-қатынаста ең басты қызметін атқарады. Шен таққан нәзік жанды өзін әрдайым жан жақты дамытқанды жөн көреді. Бос уақытында заң психологиясы мен классикалық жанрдағы кітап оқиды. Ксения Ищенко Қазақстан полициясы құрылған жылы дүниеге келген. Қазір бұл салада өңірде Ксениямен құрдас 90-ға жуық маман еңбек етіп жүр. Бердімұрат Баймұқан Солтүстік Қазақстан облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Мемлекеттік қызмет жауапкершілігі мол міндет. Тәуелсіз Қазақстанның қалыптасуы мен өсіп-өркендеуіне сүбелі үлес қосып, халықтың әл-ауқатының артуына атсалысып жүрген мамандар бүгін төл мерекелері қарсаңында қошеметке бөленді. Облыс орталығында өткен жиын барысында алғаш болып аймақ басшысының орынбасары Ғани Нығметов сөз алып, жиналғандарға өз тілегін айтты. Алаштың саяси көсемі саналатын Әлихан Бөкейханұлының керемет дана сөздері бар. Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден дейді. Тірі болсам қазаққа қызмет етпей қоймаймын дейді. Осы сөздер әрқашан есімізде сақтап жүрсек, жұмыс жемісті болады, елімізді көркейтіп сенемін. Барлығымыздың ортақ мақсатымыз сол азаматтарымыздың әл-ауқатын арттыру, ел үмітін ақтау. Сол үшін біз бәріміз жинаған тәжірибемізді, білімімізді адал еңбегімізбен іске асыратыныма мен толық сенімдімін. Шара барысында ұзақ жылғы қажырлы еңбегімен халықтың алғысын алған мамандар қошеметке бөленді. Марапатталғандардың қатарында Сәуле Балпышева есімді жерлесіміз де бар. Оған адал еңбегімен мемлекеттік қызметтің тиімділігін арттыруға қосқан зор үлесі үшін облыс әкімі Құмар Ақсақаловтың құрмет грамотасы табысталды. Еңбегімді бағалаған үшін алғысымды айтамын.
баршалыңызды мемлекеттік қызметшілер күнімен құттықтаймын. Зор денсаулық, ашық аспан болсын. Әрбір отбасыларыңызға амандық тілеймін. Жаңа Қазақстан гүлдене берсін. Бүгінгі шарада марапатталғандардың қатарында халатты жандар да болды. Шолпан Байқабекова 20 жылдан аса балалар дәрігері болып жұмыс істейді екен. Қазіргі күні педиатрдың еңбегіне халық тарапынан көп алғыс айтылып жатқан көрінеді. Осыған орай оған мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың атынан шапағат медалі табысталды. Педиатром я работаю уже 22 года. Мен 22 жылдан бері педиатр болып қызмет етіп келемін. Оқуымды тәмамдай салысымен Айырта ауданына барып жұмыс істедім. Қазіргі күні облыстық көпсалалы балалар ауруханасындамын. Балалар елдің болашағы, сол себепті олардың денінің сау әрі мықты болғаны маңызды. Бұл мақсатта біз қажырлы еңбек етуіміз қажет. Еңбегімнің еленгеніне қуаныштымын. Жалпы мемлекеттік қызметшілер мерекесі қарсаңында 20-ға жуық маман марапатталды. Шара соңы мерекелік концертке ұласты. Бердімұрат Баймұқан, Қазбек Арықбаев, МТРК. Бүгін мемлекеттік қызметкерлер күні. Аманат партиясының облыстық филиалының өкілдері маңдайалды мамандарды кәсіби мерекелерімен құттықтады. Сіздердің иықтарыңызға мемлекеттік қызметтің, халыққа қызмет етудің ауыр жүгі түсіп отыр. Соның барлығын шыны керек бір механизм ретінде, бір ғана жүйе ретінде абыроймен атқарып келе жатырсыздар. Бұл оңай шаруа емес. Баймағамбет Қайыров Жамбыл ауданындағы Пресно-Редутский ауылдық округінің әкімі. Мемлекеттік қызметте еңбек етіп жүргеніне 18 жыл. Оның 9 жылын округ әкімі болып қызмет атқаруда. Аталған округке 9 ауыл кіреді. Халқының саны 700-ден асады. Тұрғындардың сенімін ақтаған Баймағамбет Қайыров биыл округ әкімі лауазымына қайта сайланған екен. Бүгін ұзақ жылғы адал еңбегі үшін маман Аманат партиясының алғыс хатымен марапатталды. Работаем с населением. Біз халықпен тығыз жұмыс істейміз. Округті дамыту жөніндегі жоспар ауқымды, жұмыс көп. Қазіргі уақытта округте мектеп жөнделіп жатыр. Мал қорымына қатысты мәселені шешуге ақша бөлінді. Алдағы уақытта 12 шақырым жол салғымыз келеді. Бүгінгі марапаттау жиынына 10 адам қатысты. Маңдайалды мамандарға Аманат партиясының атынан алғыс хаттар табыс етілді. Годы независимости государственная служба в Казахстане не одна. Тәуелсіздік жылдарында мемлекеттік қызмет бірнеше рет реформаланды. Бұл мемлекеттік басқаруды тиімді етуге ықпал етті. Осы уақыт аралығында мемлекеттік саясатты табысты, дұрыс әрі тиімді жүргізетін мемлекеттік қызметшілердің бір буыны өсіп шықты. Қазіргі нәтижелер көңіл қуантады. Қажырлы еңбектеріңіз үшін Аманат партиясы атынан алғысымызды білдіреміз. Өңірде бүгінде 500-ге жуық мемлекеттік орган бар болса, соның барлығында 5000-ға жуық маман жұмыс істейді. Самал Жүнісова, Қазбек Арықбаев, МТРК. Мағжан мұрасы мәңгілік. Бүгін Қызылжар арт орталығында Мағжан Жұмабаевтың 129 жылдығына орай шығармашылық кеш өтті. Ашық аспан астында өткен іс-шараны Солтүстік Қазақстан мемлекеттік архивінің мамандары ұйымдастырған. Жиынға келген қонақтардың назарына Алталаштың ардақ тұтар арысы, қазақ әдебиетінің жарық жұлдызы, ақиық ақын Мағжан Жұмабаевтың өмірі мен қызмет жолы, шығармашылығы жайлы архив құжаттары ұсынылды. Бізде осы Мағжанның осы Петропавл қаласында қызмет жасаған жөнінде деректер өзінің қолымен толтырған анкеталық құжаттары бар. Сонымен бірге ашаршылық жылдары 1921-22 жылдардағы оның есебі ашаршылыққа байланысты өзі ойы түйген. Онымен бірге осы ашаршылықпен күрес комитет ұйымының ол төрағасының орынбасары болған болатында осы жерге келіп, Қызылжар өңіріне келіп, аштықта қырылып жатқан азаматтарды өз бақылауға алып, оларға көмекті ұйымдастырған болатында. Сонымен бірге бұл уақытта 21-ші жылы Мағжан осы елге Петропавлға келіп, бұл жерде Бостандық туы газетінің редакторы болған, сондағы мақалалары. Тағы архив қызметкерлері бір туар тұлғаға қатысты жуырда анықталған тың деректермен бөлісті. 1918 жылы желтоқсан айында Көкшетау қаласында Алаш пен 300 партияларының біріккен отырысы өткен. Жиында Алаштың ардақ тұтар арысы Мағжан Жұмабаев сөз алып, былай деген: «Біз қазақ халқы өз автономиямызға қол жеткіземіз. Бұл біздің үйіміз болады. Біз жаңадан құрған мемлекет Алаш символы астында Қазақстан деп аталамыз» депті. Сондай-ақ жиын барысында 1925 жылы ұл зиялыларын қудалау кезінде Мағжанның Ташкентке қашуға мәжбүр болғандығы жайлы айтылды.
Негізінен Мағжанның біз шығармашылығын, Мағжанның өмір баянын үнемі жинақтаудамыз. Міне бүгінгі осы кешімізде Мағжанға байланысты документалды фильмді де көрсетіледі. Сонымен бірге Ресей Федерациясының архивтерінен көптеген деректер табылып жатыр. Солармен сол жерде іздеу жұмыстарын жүргізіп, хат алысу жұмыстарын жүргізіп, сөйтіп Мағжанның 125 жылға толуына байланысты біз Тұңғыш Шолпан үлеңдер жинағын тапқан болатынбыз да, соны да бүгін осы жастарға тағы да көрсетіп, ол өңдегі алғашқы өлеңдері қандай болғанын таныстырмақшы ойымыз бар. Шығармашылық кеште архив қызметкерлері жиналған қауымға Ақиық ақынның өлеңдерін де мәнерлеп оқып берді. Қыран қызды қос қанатты, қырқылды, күнде күшті күркіреген ел тынды, Асқар Алтай алтынана есте жоқ, батыр хандар, асқан жандар ұмтылды. Естеріңізге сала кетейік, осыдан 84 жыл бұрын ақынға жалған айып тағылып, Алматыда түрмеде жатқан жерінде ату жазасына кесілді. Сол кезде біртуар тұлғаның өлеңдерін, туындыларын оқуға, жаттауға тыйым салынды. Араға 22 жыл уақыт салып әдебиет майталманы ақталды. Маусымның 25-і күні жерлесіміздің дүниеге келгеніне 129 жыл толмақ. Мағжан сенген жастар оның атын ешқашан ұмытпайды. Арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін. Дана Сәлімқызы, Азамат Баймұқан, МТРК. Жастарға мүмкіндік. Петропавлда осындай атаумен мотивациялық кездесу өтті. Шараны Алматыдан арнайы келген Адырна ұлттық этнографиялық бірлестігі қоғамдық қорының өкілдері өткізді. Бұндай шараны өткізудегі мақсат жастарды еңбекке тарту, мотивация беру. Біз Адырна ұлттық этнографиялық бірлестігі қоғамдық қоры осы биыл азаматтық бастамаларды қолдау орталығы мен ақпарат және қоғам даму министрлігі мен азаматтық бастамаларды қолдау орталығының қолдауымен осындай жастарды әлеуметтендіру және оңалту деген жоба атқарып жатырмыз. Республиканың барлық аймақтарында шаралар ұйымдастырудамыз офлайн форматта және онлайн форматта да көптеген шаралар ұйымдастырылады. Осы жобаның аясында біз жұмыссыз жастарды көптеп тіркеп, олардың база данных дейді, яғни деректер қорын қалыптастырып, жұмыссыз адамдардың Қазақстандағы, әсіресе жастардың, сөйтіп оны жұмыспен қамту орталықтарына ұсынамыз. Жұмыспен қамту орталықтары арқылы олардың тәжірибеден өтуін, жастар тәжірибесінен өтуін, кейбіреуін тіпті жұмысқа тұруына да ықпал етсек деген осындай мақсаттар қойып отырмыз. Мамандардың айтуынша, қазір қоғамда білім қуып жұмыс істегісі келмейтін жандардың қатары қалыңдап бара жатыр екен. Бұл алаңдатарлық жайт. Бұндай жастарды НИТ санатына жатқызады. Қазақстандық қоғамда олардың үлесі 7%-ан асып отыр. Аймақтардағы кездесулерге сол өңірдің белгілі кәсіпкерлерін тартып, белгілі жетістікке жеткен тұлғаларын тартып, жастарға жетістікке жету қыр-сырын өздері бөліседі. Сонымен бірге жастар ресурстық орталығы, жұмыспен қамту орталығы сияқты мекемелерден мамандар келіп, осындай шараларда олар кәсіп ашудың қыр-сырын үйретеді, түсіндіреді, қандай құжаттар жасау тапсыру керек. Жастардың жұмыс істеуге неге құлқы жоқ? Үш жыл бұрын жастар ғылыми зерттеу орталығы жүргізген зерттеу нәтижесінде бұның 5 себебі анықталған. Яғни, жалақының аздығы, тәжірибемен жақын жерде жұмыс орындарының жоқтығы, балалардың кішкентай болуы мен ұйымдардағы жемқорлық. Құлықсыз жастардың саны қазір ресми статистика бойынша 300 мыңға жуық деп есептеледі. 3 миллион жастардың ішінде 10% сондай құлықсыз. Бірақ бейресми одан да көп болуы мүмкін. Және бұл мәселе жылдан жылға күрделеніп жатыр. Студенттердің басым бөлігі құлықсыз немесе нет жастар, жұмыссыз жастарға айналып кетіп жатады. Неге? Себебі дұрыс зерттеулер жасалмайды. Қанша мамандық керек бізге, қандай салалар дамыту керек, қандай салалар болашағы бар, сол жағына дұрыс зерттеулер жүргізілмейді. Соның салдарынан студенттер, көбінесе грант бар ма, бар. Грант тағайындауда да соған мән беру керек. Гранттарды қоятын кезде де сол зерттеулердің нәтижесіне. Бізге сол зерттеулер жағы жетіспейді. Осы ретте мамандар жастарға заманның беріп отырған игілігін пайдалана отырып, нәпаққа табудың ретін ұсынып отыр. Біреу мобильгер болғысы келуі мүмкін, біреу тігінші, біреу тағы сондай мамандықтарды игергісі келеді, сондай белгілі жетістікке жеткен кәсіпкерлерді сол онлайн форматта жаңағы шебер сағаттарын өткіземіз солармен. Бірінші біз тіркеп аламыз бәленбай адамды Қазақстан бойынша жұмыссыздарды. Сосын соларды чаттарға ашып, соларды мен бірге жаңағы оларды әлеуметтендіру, оңалту бағытында жұмыссыздармен солай тікелей қарым-қатынас жасап жұмыс
Арман Аубакыр жастардың бойында жауапкершілік пен өз-өзіне деген сенімділік қасиеттерінде дамыту қажет дейді. Сенімді адам қай салада болмасын жетістікке жетеді. Гүлден Сембаева, Азамат Баймұқан, МТРК. Болашақтың полицейі қандай болуы тиіс? Солтүстік қазақстандық жеткіншектер ойындағы тәртіп сақшысының образын пластилиннен жасап сайысты. Екі аптаға жалғасқан өнер байқауына өңірдің түкпір-түкпірінен 14 жасқа дейінгі балалар қатысты. Шара балалар жылы мен Қазақстан полициясының 30 жылдығына арналып ұйымдастырылды. Пластилин, пластик, қағаз бен картон, мата өнерлі жеткіншектер өз ойын бейнелеуде осы материалдарды қолданған. Балалар сурет салды, түрлі мүсіндер жасады. Қолына гүл ұстаған полицей ханым заманауи стационарлық модуль барлығы таңдай қақтырарлық 24 еңбек ұсынылды. Арасынан үздігін таңдау қазылар алқасына оңай болмаған секілді, нәтижесінде жүлделі орынға жас ерекшеліктері бойынша бірнеше бала лайық деп танылды. Оларға диплом мен бағалы сыйлықтар табыс етілді.